Мендегі аппарат мынандай, фрезоматик аппараты. Қазір сізге балмұздақ құйып көрсетемін. Міне, балмұздақ осылай болып шықты. Міне, мынандай андай басқаша болып шығады да. Мына жаққа қаратайықшы. Міне, мына жарықтан көрініп тұр ма или көрінбей қалды ма? Қазір, міне, мынандай болып, осылай болып шығады. Міне, қоюлығы несі, міне, төңкерсеңіз де андай лып етіп құлап қалмайды ше. Мынаның дәмі деген күшті енді андай. Одан кейін тез еріп кетпейді. Міне, сізге көрініп те тұрған шығар осылай. Мынау енді сливочный жасағанмын ғой бүгін, шоколад жасамадым.